Хабарымыз жалғастырамыз. 2021 жылдың 10 қаңтарында болатын мәжіліс және мәслихат сайлауына үміткерлер үгіт-насихат жұмыстарын жалғастыруда партия мүшелері халықтың әл-ауқатын көтеретін тақырыптарда кеңінен қозғады. Келер жылдың қаңтар айында өтетін мәжіліс және мәслихат сайлауына қатысатын Адал партиясының өкілдері Ақтоғай ауданының тұрғындарымен кездесу өткізді. Жиында аталмыш партияның сайлауалды бағдарламасы кеңінен түсіндірілді. Адал партиясының бағдарламасы негізі 5 бағытта қарастырылған болып табылады. Бірінші, адам өмірінің халықтың өмір сапасын көтеру. Екінші, кәсіпкерлік дамыған мемлекеттің іргетасы. Үшінші, агроөнеркәсіптік кешенді дамытуға басымдық беру. Төртінші, өмірге қолайлы мемлекет. Бесінші, өңірлердің өркендеуі қуатты мемлекет діңгегі деген 5 бағдарламаны Адал партиясы ұсынып отырмыз. Аудан тұрғындары саяси ұйым өкілдеріне өздерін толғандырған сұрақтарын қойып жауап алды. Осы ретте жиналған қауым партияның азаматтарды әлеуметтік қолдау бойынша және бизнесті дамыту туралы ұсыныстарын оңынан қабылдады. Бұл бағыттар тұрғындардың әлеуетін арттыруға сеп болады дейді партиялықтар. Ал ауыл халықтық демократиялық патриоттық партиясының өкілдері облыс орталығында бас қосты. Келелі кеңесте ауыл шаруашылығын дамытуға бағытталған бірқатар жоспарлар әңгімеге арқау болды. Үміткерлер аталмыш саланы дамыту жолдары, кооперация құрудың тиімділігі туралы айтты. Шара барысында ауыл партиясының өңірлік филиал төрағасы Ермат Байғұрманов кіріспе сөз сөйлеп, жиналған қауымды бүгінгі күн тәртібіндегі талқыланған сұрақтармен партияның сайлауалды бағдарламасымен таныстырды. Павлодар облыстық мәслихат депутаттығына үміткерлер өз ойларын ортаға салып, ауылдың мәртебесін арттыратын жобаларды бір арнаға тоғыстырды. Бұл тізімде мемлекеттік тіл мәселесі де бар. Жаңағы аманат халықтың сөзінің барлығы орында. Бірақ мына жерде бір мәселені айта кетейін. Тіл мәселесі туралы көтерілді. Тіл бұл негізінде ауылда сақталып қалған мәселе. Бізде тілдің сақталып қалғанын біз енді филолог болғанмен зерттейміз ғой. Неге тіл мысалы үшін мемлекеттік тіл дәрежесіне көтерілмей жатыр? Жиын барысында айтылған тілектер мен талқыланған мәселелердің тасада қалмайтындығына халық сеніммен қарайды. Зұлқарнай Ермұратұлы, Ертіс ақпарат.